Бениамин Нетаньяху Израиль мен Газа арасында бейбітшілік орнатудың үш шартын атады. Ол Палестина қоғамын дерадикализациялау, Газаны демилитаризациялау және Хамасты толық жою. Бұл туралы Израиль премьері Wall Street Journal газетіне берген сұхбатында жариялады. Мысал ретінде Нетаньяху Германия мен Жапонияның соғыстан кейінгі өзгерістерін мысалға келтірді. Мәселен, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бұл елдер Евразиядағы бейбітшілік пен өркендеуге зор үлес қосты дейді. Сондай-ақ палестиналық мектептер өлімді емес өмірді насихаттап, имамдар еврейлерді өлтіруге шақыруын қойса, ал халық терроризмді қаржыландырудың орнына олармен күрессе деген тілегін қосты. Осының бәрін ескере келе, соғыс жақын арада аяқталмайды деп түйіндеді Израиль премьері.